Хайырлы күн достар. Бүгін біз баланы фитболда еңбектеуге қалай стимуляция жасайтыны жайында айтамыз. Ол үшін бізге доп керек болады. Міндетті түрде 4 айға толған балаларды осылай допқа салып, еңбектеуге аяғына стимуляция берсеңіздер болады. Ол үшін баланы аламыз, баланы ішпен жатқызамыз. Ол үшін допты алдыға жібереміз. Өзімізге тартқан кезде бір аяғын бөгеміз, допқа қарай бір аяғын тіке ұстаймыз, түзу ұстаймыз. Допты алдыға жібереміз, бір аяғын бөгеміз, бір аяғын тіке ұстаймыз. Допты алдыға жібереміз, бір аяғын бөгеміз, бір аяғын тіке ұстаймыз. Осы движенияны бірнеше рет қайталасаңыздар болады. Допты алдыға жібереміз, өзімізге тартамыз, бір аяғын тік ұстаймыз, бір аяғын допқа кіргіземіз. Міне осылай. Бұл движение баланың тепе-теңдігін сақтайды және де еңбектеуге жақсы көмектесетін движение болып саналады.